Бірлігі бар елдің берекесі бар. Бірақ барымызды бағалай алдық па? Қорыққанға қорған болу, сүрінгенге сүйеу болу, жабыққан жанды жарылқау, көңілге үміт, жүрекке жылу сыйлау, бірлігі жарасқан елдің тірлігі. Бірлік, татулық және бейбітшілік біздің мызғымас құндылықтарымыз. Оның айрықша маңызды екенін қаңтар оқиғалары кезінде айқын сезіндік. Енді ондай жағдай қайталанбау үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға тиіспіз. Жаңа Қазақстанды бірге өркендетеміз.